Прям очень сильный туман. 11 шілдеде таразды көк түтін басып, тұрғындар көзі жасаурап, жөтел қысқанын айтып шағынды. Горлы чешется. Кейін анықталғандай, қаладағы қазфосфат химиялық зауытында апат болып, ауаға күкірт триоксиді мен фторлы сутек тараған. Көк түтін содан болған. Бірақ жергілікті билік ауадағы зиянды бөлшекті шекті мөлшерден аспады деп мәлімдеді. Жергілікті белсенді зауыттың елді мекенге жақын орналасқаны қауіпті дейді. Согласно нового экологического кодекса. Жаңа экологиялық кодекс кеса зиянды өндіріс елді мекеннен алыс болу керек. Қаладан да, елді мекен аумағынан да. Зауыт салғысы келсе, қаланың шетіне салсын. Кеше қалада тұратын 400 мың адамға қауіп төнгенін түсінесіздер ме? Заводы там и так далее. Белсенді апат кезінде денсаулығы сыр берген адамдар дәрігерге қаралған анықтамаларын жинап жатыр. Осылайша ол қазфосфат зауыты басшылығын жауапкершілікке тартуды көздейді. Ал Жамбыл облыстық әкімдігі 12 шілде күні денсаулығына байланысты шағым айтып, ауруханаға түскен адам жоқ деп мәлімдеп отыр. Әрі ауа тазарды, енді қауіп жоқ деп ақпарат таратты. Бірақ эколог оны жоққа шығарады. Әлі де ауада күкіртті сутектің шамадан көбін оның денсаулыққа зиян екенін айтады. Таза деп айтуға келмейді, себебі мына еркезет қосымшасынан көрсетейін сіздерге. Мына еркезет деген қосымшасы бар бізде, Қазгидрометтің жасап шығарған. Айта кету керек, бізде жалпы мынау бекітілген шекті норманың өзі төмен. Мысалға мынау жаңағы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының рекомендациясымен салыстыратын болсақ, мынау жағдайда бізде онда шекті нормасынан асып кетеді деп саналатын еді. Бірақ біздің бекітілген нормалардың өзі әлсіз болғандықтан, қазір мынау шекті нормасынан асуға жақын деп көрсетіп тұр. Бірақ жалпы адамдардың тыныс алуына мынау қауіпті болып саналады, мынау деңгейдің өзі. Маманның айтуынша, апат болған күннің ертесіне жел болып, жаңбыр жаумаса, ауаға тараған зиянды қалдықтар ұзақ уақыт сақталады. Ал кешегі көк түтіннің неден шыққанын анықтау үшін тек қазфосфат зауытын ғана емес, қаладағы жылу қазандықтарында тексеру керек. Тараған видеоларды біз анықтап қарап шықтық. Ол видеоларда жаңағы тарап жатқан ластаушы заттың түсі ол сұр түсті. Сұр түсті. Ал мына жаңағы сутекті фторид, сондай ақ мына жаңағы күкірттің триоксиді, оларды түсі жоқ. Сұр түс бұл әсіресе мына көмір жағатын кәсіпорындардан пайда болатын ластауыш заттар. Яғни мына жерде тек қана қазфосфатта жаңағы авариялық жағдай емес, сондай ақ мынау ГРЭС жағында да бір жағдай болған болуы мүмкін. Жамбыл облыстық әкімдігі мен экология басқармасы Тараздағы жылу қазандықтарында апаттың болмағанын хабарлады. Әкімдік зауыттағы апаттың себебі мен салдарын анықтау үшін комиссия құрған. Экология министрлігі қазфосфат зауытын тексеру басталды деп мәлімдеді. Қазфосфат жауапкершілігі шектеулі серіктестігін былтырдан бері бұрынғы мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің 29 жастағы ұлы Нұрхан Нұрланов басқарады. Зауытта кейінгі 1,5 ай төңірегінде 3 рет апат болды. 2 жағдайда адам шығыны тіркелген. Нұргүл Тапаева, Тимур Айтмұханбетов, Азаттық ТВ.